Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағанды облысына іс сапармен келген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өңірдегі үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасын қатаң сынға алды. Ұлытау ауданында заңсыз құсатып жүрген үш браконьер ұсталды. Кеншілердің киелі мекені Қарағандыда дәстүрге айналған кеншілер күні мерекесі тойланды. Қарағанды облысына сапармен келген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өңірдегі үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасын қатаң сынға алды. Сонымен қатар Кеншілер аймағының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішевті жер қатынастары мәселесінде заңсыз әрекеттермен айналысқан үшін отставкаға жібергенін мәлімдеді. Тақырыпты толығырақ тілші тарқатсын. Ең әуелі Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев аймақта іске аспай қалған жобалардың барлығына тоқталды. Қазақстанның индустриалды жүрегіне айналған Қарағандыда болып жатқан былықшылықтар елбасының ашуын туғызды. Атышулы Қазавиаспектр Пархаменко атындағы зауыт пен гофр бөлшектер зауыттарын іске қосуға миллиондар жұмсалды. Нәтиже жоқ. Қазавиаспектр зауытына мені шақырып, бір рет ұшақтың шыққанын көрсеттіңдер. Шығарылған ұшақтар қайда? Сонымен қатар мемлекет басшысы өзінің жарлығымен 2011 жылы құрылған Сарыарқа арнайы экономикалық аймаққа назар аударды. Оның инфрақұрылымына 25 миллиард теңге бөлінген. Жобаға сәйкес онда 53 фирма жұмыс істеуі тиіс, бірақ қазір екеуі ғана жұмыс істейді. Басқарушы компания нақты инвесторлар таратудың орнына арнайы экономикалық аймақты өзінің бос фирмаларымен толтырған. Сосын олардың құжаттарын әлеуетті инвесторларға сатқан көрінеді. Сегодня в соответствии с этим планом должны были работать 53 проекта. Ал сендер маған 53 компанияның орнына тек 2 кәсіпорынды ғана көрсетіп отырсыңдар. Біреуі Иза Плюс Центральная Азия, екіншісі Бемер Арматура. Арна экономикалық аймақ таласы бос жатыр. Елбасы жергілікті биліктің инвестор тарту ісіне салғырттық танытқанына атап өтті. ТЛК Қарағанды атты жалған фирманың пайдасына Қарағанды қаласынан 49 гектар болатын 7 жер телімін бөліп берген. Ал тұрғын үй құрылысына арналған 11 жер телімін иеленген KZ Group фирмасы осы жердің әр 10 соттығын 25 мың доллардан сатқан. Әкімдік жаңа қаланы жоспарлау барысында да шағын және орта бизнес өкілдерінің жерлерін тартып алу үшін құйтыртқы амалдар ойлап тапқанын айтты. Из-за этого я снял душу Акима области, чтобы знать. Қаржы полициясы ұстаяғына дейін жеткізіп, барлығын анықтаңдар. Осы үшін бұрынғы әкімді қызметінен босаттым. Мұндай бассыздық болып жатқанда ол қалай ел басқарып отырады? Мен бизнесті дамыту үшін барлық жағдай жасап отырмын. Сіздер кедергі жасайсыздар. Мемлекет жүргізіп отырған саясатқа қарсы жұмыс жасап отырсыздар. Жаңа әкімге тәртіпті ретке келтіруді тапсырамын. Сондай-ақ елбасы Приозерск қаласы, Осакар және Ұлытау аудандары индустриялық инновациялық даму бағдарламасында мүлде қамтылмағанын айтты. Облыстағы ауыл шаруашылығын дамыту мәселелерде жеке талқыланып, Нұрсұлтан Назарбаев соңғы 5 жылда облыстың 18 қаласы мен ауданының 11-де қазы агро акционерлік қоғамының қатысуымен бірде-бір жоба жүзеге асырылмағанын жеткізді. Соңғы 3 жылда балабақшаның да салынбағанын тіліне тиек етті. Елбасы сонымен қатар Қарағанды облысындағы ана мен бала өлімінің өсіп, оқушылардың білім деңгейі құлдырағанын айтты. Осы келісінде ешбір шендінің маңдайынан сипамаған Нұрсұлтан Назарбаев облыс басшылығына қатаң ескертулер мен тапсырмалар таратты. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мекеніне айналған Қарағанды өңірі өзінің 80 жылдық мерейтойын есте қаларлықтай қарсы алды. Конституция күні мен кеншілердің кәсіби мерекесімен тұспа-тұс келген айтулы мерекеге елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысты. Осыдан 80 жыл бұрын Қарағанды Тау-кен жұмысшылар поселкісі ғана еді. Қала дәрежесін 34-ші жылдың ақпанында алған. Тарихи өлшем бойынша қысқа мерзімде біздің қаламыз Қазақстанның аса ірі индустриалдық жүрегіне айналды. Жыл артқан сайын шаһарымыз ажарланып, көркейіп келеді. Кеншілер мекені саналатын Қарағандының мерейтойын биліктегілер шыңырауда қазына шығарған шахтерлердің кәсіби мерекесімен орайластырыпты. Шахтер стадионында үлкен думанды кеш ұйымдастырылып, тарихы мен даму кезеңдерін көрерменге ұсынды. Биыл кеншілердің 66 жыл бойы тойланып келген кәсіби мерекесі өндіріс өңірі Қарағандының 80 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келіп отыр. Аймағымызға іссапармен келген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтулы 2 бірдей мерекеге арналған іс-шараға қатысты. Шахтер алаңына жиналған жұртшылықта шек болмады. Мен сіздерді құттықтаймын.
Бұл күні Шахтер стадионына жиналған жұртшылықта шек болмады. Үлкені кішесі тек концертті ғана емес, елбасында қуана қарсалды. Жасыл алаңда оюмен көмкерілген ұлттық киімде әншілер де, бишілер де, тіпті спортшылар да өнерлерін ортаға салды. Кеншілер аймағының тарихында алтын әріптерімен қалатын айтулы күнге Нұрлан Абдуллин, Мюзикола секілді Қазақстан эстрадасының шылдыздары сахна төрінде ән шырқады. Көгілдір аспан түрлі түсті бояуға оранып, тұрғындардың көз жауын алды. Гүлназия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлытау ауданында заңсыз құсатып жүрген үш браконьер ұсталды. Олардың бұл қылмысы ветеринария және табиғатты қорғау сақшыларының тексеріс амалдарын жүргізген кезде белгілі болған. Ветеринария және табиғат қорғау полициясы Toyota Land Cruiser көлігін тоқтатқан. Көлікте 36 жасар жүргізуші мен 2 жолаушы болған. Көліктен заңсыз атып алынған 2 ақ бауырдың денесі табылған. Сонымен қатар СКС және ИС-27 құжатсыз қарулар да табылды. Жаңа оқу жылының алғашқы күнінде қаламызда 80 мектептің арасында үздік танылған 101-ші мектеп лицейіне облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барды. Ол елбасы залы ашылуының куәгері болып, лицей оқушыларымен ұжымына Қарағандыдағы мұз айдынына бір жыл бойына тегін баруға сертификат табыстады. Толығырақ келесі бейне материалда. Бүгінгі таңда аймағымызда 532 жалпы білім беретін мектептер бар, және онда 171 мың оқушы білім нәрін сусындай. Шаһарымыздағы алғыр мектептердің алдыңғы қатарынан үздік болып танылған 101-ші мектеп лицейі алғашқы болып президент залын ашқан көрінеді. Онда озат оқушылары аймақ басшысымен кездесіп, өз ойларымен бөлісті. Біз өз мектебімізбен мақтанамыз. Өйткені біздің мектебімізде білім саласында бізде бірнеше оқу залдары, мұражай, кітапхана және деген бастысы осы президент залы бар. Білім күніне арнайы құттықтау сөз алған Нұрмұхамбет Әбдібеков 101-ші мектеп лицейі ұжымымен оқушыларына көп салалы хоккей қорына бару сертификаттарымен марапаттады. Құрметті ұстаздар, ата-аналар, қымбатты оқушылар, баршаңызды айтулы мереке білім күнімен, жаңа оқу жылын бастауымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық және мол бақыт тілеймін. Сонымен қатар алғашқы оқу күні мерекесімен Мағжан Жұмабаев атындағы 39-ші мектеп гимназиясы да атап өтті. Бұл мектепке биыл 117 оқушы, яғни 4 бірінші сынып бүлдіршіндері мектеп табалдырығын аттаған. Мектебімізге алғашқы қадам аттап отырған шәкірттерімізге әрине бірінші денсаулықпенен сол білімге деген өздерінің құштарлығы, одан кейін мынау болашақта әрине бәсеке қабілетті болып ертең ата-анасын, мектепті, елімізді қуантатын азаматтар болып өссе. Оқу орнының табалдырығын аттаған жеткіншектерінің ата-аналары да білім мерекелерімен құттықтап, қазақы дәстүрде шашуларында шашуды ұмытпаған. Ал бірінші сыныпты өз қарамағына алған ұстаз Бақытгүл Бакенова оқушыларға білімді ата-анамен бірігіп беру керек деген қағидан ұстанды. Өйткені сонда ғана мына қарағандылық бүлдіршіндерден болашақтың нағыз тірегі шығады екен. Балалар өте қуанышты сезімде, енді ғана табалдырға аттап келген балалар білім сусынына қанамыз деп осы мектепке келіп отыр. Олар да тәрбиелі, жаңағы осы заманға сай азамат қып біз өсіреміз деп тілек білдіремін. Енді ата-аналарға да ашық жол тілеймін, осы ата-аналармен бірігіп жақсы жұмыс жасаймыз деген ойдамын. Білім күні қаламыздың барлық 80 мектебінде де атап өтілді. Жиыннан концерттік бағдарламаға ұласқан мереке осы күнге арналған ашық сабақтармен жалғасын тапты. Аймас Ағатайдың жақаны Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қала әкімі Нұрлан Әубәкіров алғашқы қоңырау күні өзі оқыған мектепке барды. Кел балалар оқылық деп ұлттың ұлы ағартушысы Ыбырай Алтынсаринның балаларды оқуға шақырғанындай 1 қыркүйек күні еліміздегі барлық білім ордалары есіктерін айқара ашты. Бұл күн дүниежүзілік білім күні. Міне осы қадірлі күнді қаламыздағы нөмірі 3-ші гимназия мектебі де қала әкімінің келуімен ерекшеленді.
Шуақты 42 айының алғашқы күні барша оқушы қауым Алтын-Ұя мектебіне қайта оралды. Биылғы жылы жалпы оқушылар саны 57 мыңды құраса, 6,5 мыңнан астам бірінші сынып оқушылары қала мектептерінің табалдырығын аттап отыр. Жас ұрпаққа сапалы білім беруде нөмір 3-ші гимназия ұжымының атқарып отырған еңбектері зор. Айта кетері, қала әкімі Нұрлан Әубәкіров 21 жыл бұрын осы гимназиядан түлеп шыққан болатын. Шаһар басшысы барша жиналған қауымды білім күнімен құттықтап, алдағы жылғы оқу маусымында табыстарға жету тіледі. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев білім мен ғалымның дамуына ұдайы көңіл бөліп келеді. Жылдан жылға білім беру сапасы артып, балаларымыздың оқуына барлық жағдай жасалуда. Мектептер заман талабына сай жабдықталып, материалды техникалық базасы жақсарып келеді. Барлық ұстаздар мен оқушыларға биылғы оқу жылында сәттілік, жаңа асулар мен үлкен табыстар тілеймін. Сіздер тек елімізде ғана емес, шетелдерде де Қарағандының атағын шығаратындарыңызға сенімдімін деген Нұрлан Әубәкіров нөмір 3-ші гимназия ұжымына интерактивті тақта тарту етті. Акимата вручит гимназии сертификат на новый интерактивный кабинет. Биыл мектептің бірінші сыныбына 156 бала қабылданды. Осындай қуанышты күнде жиылған жұртшылыққа жүрек жарды тілектерін білдірген жоғары сынып оқушылары білім әлеміне аяқ басқан бүлдіршіндерге сәттілік тіледі. Тіпті оқушылар көкке түрлі түсті шарларды ұшырып, арман қиялдарын іштерінен тілеп жатты. Заниматься поскорей. Знаем, это ненадолго. Скоро рвение пройдет. Но сегодня день особый. Школа нас к себе зовет. Сөйтіп алғашқы қоңырау сыңғырлап аталмыш мектепте биылғы оқу жыл басталып та кетті. Бұдан кейін балалар оқу жылындағы алғашқы сынып сағатына кірді. Бұл сабаққа қала әкімі де қатысып, мектеп мұражайын аралап, білім ордасының тарихымен танысты. Оқушылармен кездесіп, кабинеттерді көрді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Асылхан Амантаев, 1-ші Қарағанд телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қаламыздағы Лабадай көшесіндегі көп қабатты пәтерлердің бірінің алдында тұрған екі жеңіл көлік қызыл өртке оранды. Алғашқысы тұнауа өртке оранып, күлге айналса, екінші көлік таңғы бестердің шамасында жанған. Митсубиси маркалы көлік түнгі сағат 12-лердің шамасында тұтастай өртеніп кетті. Осы оқиғадан соң, дәл осы үйдің алдында тұрған ВАЗ маркалы көлік сағат таңғы бестер шамасында жанған. Көліктің алдыңғы бөлігі айтарлықтай бүлінген, екі көлікте бір аулада орналасып, бүртінде өртенген. Тәртіп сақшылары болса, оқиғаға байланысты толыққанды мәлімет беруден бас тартып отыр. Кеншілердің киелі мекені Қарағандыда дәстүрге айналған кеншілер күні мерекесі тойланды. Кеншілер құрметіне арналған бұл мереке осымен 67-ші рет тойланып отыр. Оған аймағымыздың бірқатар көмір кәсіпорындарының жұмысшылары, сондай-ақ Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген меймандар, көмір өнеркәсібінің ардагерлері, кәсіподақ өкілдері қатысты. Бірқатар кенші облыс әкімінің құрмет грамотасына ие болды. Сәкен Бауыржан Баскенович,
бригадир участка конвейерного транспорта шахты Тентекская. Биылғы жылдың кеншілер күніне салтанатты бас қозу қаламыздың кеншілер мәдениет сарайында өткізілді. Салтанатты жиын әр жылдары қаза болған кеншілердің рухтарына бір сәт үнсіздікпен құрмет көрсетумен басталды. Алғаш сөз алған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков елбасымыздың жүргізіп отырған салиқалы саясаты өркенді өзгерістерді көмір саласына да ықпалын тигізіп, жаңа жетістіктердің негізін айналды деп атап өтті. Әрбір нысанда сіздердің қалдырған іздеріңіз бар. Табандылықты жастардың бойына сіңіріп келесіздер. Сондықтан да сіздерге барлық шахтерлерге зор алғысымды айтуға рұқсат етіңіздер. Осыдан 67 жыл бұрын кеншілер күні мерекесінің бекітілуі күн сайын қауіп-қатермен бетпе-бет келіп, өз еңбегімен біздерге жылу мен жарық сыйлап келе жатқан қажырлы жандардың қайратына еңбегіне берілген баға көрсетілген шынайы құрмет екені анық. Дегенмен көміршілер тек экономикалық қана емес, әлеуметтік мәселелерді шешуге де атсалысып келеді. Олар білім беру, емдеу және спорттық нысандар салып, қалалар мен кенттерді абаттандыруға қызу араласып келеді. Бүгінгі күні біздің алдымызда кенші еңбегінің қауіпсіздігін арттыруға байланысты маңызды міндеттер тұр. Бұл ретте мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әзірленген көмір қабаттарынан метанғазын алу бағдарламасын іске асыру ерекше маңызға ие болды. Осының бәрі кеншілер еңбегінің арқасында жүзеге асып отыр. Қымбатты кеншілер қауымы, сіздерді кәсіби мерекелеріңіз кеншілер күнімен құттықтаймын. Конституция күні мен кеншілер күнінің де қатар келуі де кездейсоқ емес. Себебі ел президентінің басшылығымен әзірленген конституция егемен Қазақстанның дамуында тек саяси жағынан ғана емес, экономикалық дамуына да тың серпін берді. Әрине бүгінгі мереке күні осы саланың бастауында тұрған Қарағанды көмір бассейнінен дамытуға ерен үлес қосқан ардагерлерге де ерекше құрмет. Олардың салған сара жолын, дәстүрлерін, бүкіл өмірін байланыстырған жас кеншілер буыны лайықты жалғастырып келеді. Қалыптасқан дәстүр бойынша тамыз айының соңғы жексенбісінде біз тамаша кәсіби мереке кеншілер күнін атап өтеміз. Бұл мерекенің біздің аймағымыз үшін, барлық тұрғындар үшін ерекше маңызы бар. Көмір өнеркәсібінің даму тарихы біздің еліміздің көптеген даңқты кеншілерінің ерен ерлік істерімен байланысты. Сіздерге және сіздердің туған туысқандарыңызға зор денсаулық, мол бақыт және еңбекте табыс тілейміз. Жыл сайын аталып өтетін кеншілер мерекесі мен оларға деген құрмет ешқашан өз құнын жоғалтпақ емес. Шара соңында жергілікті әншілер әннен шашу шашып, ардагер кеншілер көңілдерін серпілтіп қайтты. Мақсат Бесенаев, Шалқар Алтынбеков, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанд телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Дәстүрлі кеншілер мерекесі Шахтинск қаласында аталып өтті. Мерекелік шарада облыс қала әкімдері құттықтау сөз сөйлеп, құрметті кеншілерді құттықтады. Мерекеге белгілі әншілер қатысып, жиналған халыққа арнайы концерт берді. Кеншілер мерекесі Қарағанды үшін ең қастерлі мейрамдардың бірі. Ал аймағымыздың өндірісін кеңейтуге атсалысып келе жатқан Шахтинск қаласында ArcelorMittal компаниясына қарасты 4 кенші бар. Жер астында үнемі қауіп пен қатердің арасында жүретін толағай азаматтардың еңбегі ел үшін де өлшеусіз дейді облыс әкімі. Қала халқының басым бөлігі өз өмірлерін осы саламен байланыстырған жандар. Сіздер елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлының саясатын қолдап, аймағымыздың, еліміздің өндірістік саласын дамытуға зор үлес қосып келесіздер. Кеншілер еңбегі жанып, Шахтинсктің абыройы асқақтай берсін. Ағымдағы жылы Шахтинскідегі Ленин кенішіне 50, Қазақстан кенішіне 45 жыл толып отыр. Қақаған суықта әрбір үйдің жылылығын қамтамасыз етіп отырған кеншілердің еңбегін жергілікті халық жақсы біледі. Еліміздің дамуына толағайдай үлес қосып келе жатқан еңбеккерлерді қала әкімі құттықтап, құрметті кеншілерді арнайы марапаттады. Құрметті Шахтинск тұрғындары мен қала қонақтары, сіздерді кәсіби мерекелердің бірі кеншілер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Кеншілер мерекесі қаламыздағы әрбір отбасы үшін аса маңызды мереке болып табылады. Осындай мереке күні Шахтинск аймағының барлық кеншілеріне шын жүректен алғысымды білдіремін. Шара аясында бейнетінің арқасында зейнетке өленген жандардың көңілін көтеріп, еліміздің және шетел әртістері өнер көрсетті. Жаңабек Нарф, Айдын Жақан, Асылхан Амантаев, бірінші Қараған телеарнасы. Баспалдақ балабақшасы бақытты балалықтың алғашқы сатысы. 70 орындық бұл мекеме биыл бірінші рет мектепке дейінгі дайындық тобын ашып, балғындарды құшақ жая қарсы алды. Жұмысын бір жыл бұрын бастаса да, білікті мамандар бүлдіршіндерді оқуға дайындауға қауқарлымыз деп отыр.
70 балаға жоспарланған баспалдақ балабақшасында бүгінде 60 бала тәрбиеленіп келеді. Әдетте күндізбедегі дайындықтармен қоса олар былтыр санаулы бүлдіршін үшін мектеп алды дайындық сыныбын ашқан көрінеді. Биыл сол тәжірибесін іске қосып жаңа оқу жылына 10-ға жуық оқушыны қабылдады. Біз былтыр ашылғандықтан бізді көбісі білмейді. Айта кететінім, дефектологтар мен психолог мамандар баламен жіті жұмыс жасайды. Әр баланың қызығушылығын арттыратын қызықты ойындар ұйымдастырып, оқуға деген сүйіспеншілігін оятуға барын салады. Бүлдіршіндердің алғашқы партаға отырысы мемлекеттік әнұранды тыңдаумен басталды. Көк байрақ пен елтаңбаны таныстырған ұстаз оқушыларға қызықты да пайдалы ойындарды үйретті. Ал баланың әр басқан қадамымен көтерілген баспалдағына қуанған ата-аналар мекеменің жұмысына толық сенетін жеткізді. Біз басқа садиптен келдік бірінші. Осында келгелі бері міне қоршаған ортамен бәрімен жақсы танысып, біз енді шыны керек көп нәрсен бітмей келдік. Білім әлеміне алғаш аяқ басқан баспалдақ балабақшасының оқушылары дәл осылай мерекені қуанышқа қарсы алып, осыдан кейін ертегілер әлеміне саяхат жасады. Күнәзия Михайлова, Қайрат Рашитов, Асылхан Амантаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.